Арқаны кеңге салатын кез емес. Тасқының беті толық қайта қойған жоқ. Соңғы деректерге сәйкес, Батыс Қазақстан мен қоса Ақмола, Ақтөбе, Атырау, Қостанай, Павлодар, Солтүстік Қазақстан облыстарында барлығы 3000-нан астам жеке тұрғын үй су астында қалды. 3000-ға тарта үй мен аулалардан еріген қар суы сорылды. Құмға толтырылған 900 мың қап және 969 мың тонна инертті материал төселді. 47 мыңдай адам қауіпсіз жерге көшірілді. Уақытша орналастыру пункттеріне 12541 адам жайғастырылды. Үкіметтің көмегі бір бөлік, ел ішінде ағайын да зардап шеккендерге шама шарқынша қаржылай қарайласып жатыр. Ал көрші ел бауырлас қырғыз халқы гуманитарлық көмегін жіберді. Қасым-Жомарт Тоқаев Қырғызстан президентімен телефон арқылы сөйлесіп, Садыр Жапаров пен қырғыз халқына алғыс айтты. Өңірлердегі ахуал туралы бейне материалға назар аударайық. Елдегі атқамінерлердің барлығы қазір апат аймағында жүр. Бүгін вице-премьер Қанат Бозымбаев Атырау облысына барып жағдайды бақылау қалды. Кеше Құлсарға су келді. Шұғыл түрде 15600 үй тұрғын қауіпсіз жерге көшірілді. Құлсары станциясынан Атырауға жолаушылар пойызы халықты тегін тасымалдап жатыр. Қалада олар жатақханаларға орналастырылуда. Тасқының салдарымен қазір мұнда 300-ден астам құтқарушы кірпік қақпай арпалысып жатыр. Мы сегодня составляем план. Біз қазір Жайық өзеніндегі суды реттеу бойынша жұмыс жоспарын құрдық. Себебі Ресей тарапынан жіберіліп жатқан судың көлемі көбеюі мүмкін. Шамамен 20 күнде ол су Атырауға жетеді. Сондықтан біз барлық бөгеттер мен дамбаларды күшейтуіміз керек. Атыраудың өзінде де ахуал күрделі. Жайыққа жақын орналасқан 5 ықшам аудан мен қала іргесіндегі 5 елді мекенде жаға бекіту жұмыстары басталды. Бұл іске 200-ден астам техника мен 700-дей адам күші тартылған. Сондай-ақ тұрғындар мен еріктілер 20 мың қапшық топырақ дайындады. Қазір нақты қаланы учаскеге бөліп, жауапты аудандарды белгіледік. Қазіргі таңда сол бағытта жұмыстарды жүргізуіміз керек. Жұмыстар жүргізу бірінші мақсатымыз осы судың деңгейін түсіру мәселесі бойынша. Қостанай облысында соңғы тәулікте 2 аудан мен 1 қалада жергілікті маңыздағы төтенше жағдай жарияланды. Қауіп Қаратомар су қоймасынан төніп тұр. Кеше кешкісін ол жақтан секундына 1000 текше метр су жіберілсе, бүгін 2500-ге жетті. Қала шетіндегі саяжайларға су кіре бастапты. Поступление в Каратомары. Қазір Қаратомарға секундына 3250 текше метр су құйылып жатыр. Қоймалық толы. Түстен кейін тағы бір қақпақ ашылып, өзен арнасымен секундына 2600 текше метр су жіберіле бастады. Шарықтау шегі бүгін түн жарымына қарай болады деп күтіп отырмыз. Ертең де жалғасуы мүмкін. Осыған байланысты өзеннің ар жақ және бер жақ бетіндегі Қостанай мен Тобыл қаласының шеткі көше тұрғындары қауіпсіз жерге көшірілді. Кешелі бері барлығы 1000-нан астам адам көшірілді. Өңірге арнайы барған төтенше жағдайлар министрі сол уақытша қоныстану пунктіндегі жұртшылықпен жүздесті. Табиғи апаттың зардабын тез арада жоюға тырысамыз. Әрине әлі қауіпсіз елген жоқ. Соған қарамастан қысқа мерзімде үйлеріңізге оралуға барынша күш саламыз. Үйімізді су басу қаупі туындағандықтан кеше осында келдік. Төсек орынды дайындап қойыпты. Тамақтандырды. Қан қысымымды өшіп кетті. Дәрі-дәрмек керек жоқ па деп сұрап жағдайымызды барынша жасап жатыр. Қазір Қостанай облысында 700-ден астам полиция мен сарбаздар аймақтағы су тасқынмен күресуге көмектесуде. Су тасқыны басталғаннан бері өңірде 3000 адам қауіпсіз жерге орналастырылды. Ал шығыс Қазақстан мен Абай облыстарында еріген қар суынан бүлінген жолдар мен көпірлер қалпына келтіріліп жатыр. Екі күн бұрын осы жерде қатты жаңбыр жауып, аралас су қатты кел қалып, мына жерде тұрбан шайып кетті. Соны екі күн ішінде қалпына келтірдік. Қазіргі уақытта жол ашық, кеше сағат түнгі 11-де жол бердік. Шығыс өңірдің 65%-ында әлі қар жатыр. Мамандар мұнда су тасқынының екінші толқыны болуы мүмкін деп отыр. Қазір шығыс Қазақстан облысының 7 елді мекенін су басу қаупі бар. Бұдан бөлек су тасқынынан зардап шеккен өңірлерге еліміздің түкпір-түкпірінен еріктілер мен белсенді азаматтар жылу жинап гуманитарлық көмек жөнелтіп жатыр. Елдегі төтенше жағдайға көршілеріміз де бейжай қарап отырған жоқ. Өткен түнде Қырғызстан тасқынға байланысты елімізге гуманитарлық көмек жөнелтті. Қазақстандағы ахуал күрделі. Көптеген елді мекенді су басқан, адамдарға көмек керек. Сондықтан бауырлас елдегі қиын жағдайға бейжай қарап отыра алмадық. Айырғалпақты ағайындар жөнелткен 300 тонна жүктің ішінде Қырғызстанда шығарылған тамақ өнімдері мен киім-кешек, көрпе-жастық пен жеке бас гигиена заттары бар.
Мейірлан Алтынбек, Досжан Ысқақ аймақтағы тілшілердің көмегімен жеті күн.